Ит адамның досы, ал дәл сол ит сізге қол беріп амандасады, сіздің айтқаныңызды жасайды десек сенесіз бе? Ендеше көп күттірмей, бүгінгі біздің студиямыздың кезекті қонақтарымен таныстырып өтейік. Нұрбол Қамиев және біздің ақылды жануар Нұргүл. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгінгі біздің студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Біздің төрт аяқты досымыз ең алдымен неше жаста, содан бастайық әңгімені? Қазіргі жасы үшке толып отыр. Декабрьде бұйырса үшке толады. Ал қанша жасынан бастап асырап алдыңыз? Екі айлығынан бастап. Тұқымы туралы толығырақ айтып берсеңіз бізге. Тұқымы туралы бұрын білмейтін едім. Осы итті маған күшік кезінде досым подар еткен. Содан бастап өсіріп қатырмын ғой. Ал осыған дейін жануар асырап көрдіңіз бе? Иә, иттер көп болды менде. Почти 5-6 иттер болған болар. Бәрі де тіл білетін болған. Керемет. Маған есімі қызық болып тұр. Есімі қызық болғанда, бұның аты негізі паспортында Николь деген болады. Нұргүл деп, жайық жағасында студенттер қойып жүр. Студенттер осылай әзілдеп, неге осылай қоймайсыз деп, сонда солай атап кетті. Бір жағынан күлкіде болып кетті, бір жағынан енді қызық сияқты ғой. Нұргүл, иә, қызықты есім. Негізі аты Николь. Жалпы енді өзіңізде осыған дейін итті асырадым дедіңіз, иә? Олардың барлығы тіл білетін болды. Бәрі қазақша тіл білетін еді. Ал өзіңіздің мамандығыңыз немесе кинолог немесе? Жоқ, кинолог емес, мен любительмін ғой. Менің әкем жақсы үйретеді дейді. Сол әкемнен үйреніп алдық қой. Қалай үйретесіз сонда? Жай, өзі негізі СССР кезінде бір кітабы болды ит туралы. Соны әкем оқитын, сосын мен де оқитын, соған қарап үйретіп жүрдік біздер. Ал бұл Нұргүлдің тамақтану режимі қандай? Екі күн. Екі рет күніне. Күніне екі рет. Қарапайым кәдімгі? Үйдің тамағы, иә. Үйдің тамағын жейді, иә. Анда-санда корм береміз. Ал бұл иттің айырмашылығы қандай? Басқа иттерден? Агрессивный емес. Добрый. Верный деп айтуға болады. Сенімді. Сағынады. Анда-санда жылайтыны бар. Сезім бар. Иә, сезім бар, иә. Сонда ит. Ал үйіңізде Нұргүлден басқа үй жануарлары бар ма? Жоқ, үй жануар жоқ. Тек Нұргүл. Тек Нұргүл, иә. Алдағы уақытта жануарларды тағы да асыраймын, мүмкін дамытамын деген ой бар ма? Әрине, бар ғой. Итті жақсы көремін жалпы. Осы иттен кейін тағы да ит болса алуға болады. Проблема жоқ. Біз байқаймыз, иә, Нұргүлмен кешкі уақытта көп серуендейсіз. Шайық жағасында адамдар не деп жатады? Адамдар қуанып жатады, балдар қуанып жатады, фотоға түседі. Үстіне мені мінгізіп қоятын құттай балдар бар жас. Бір жаста, екі жастағы балдар. Адамдарға агрессия көрсетпейді? Ешқандай агрессия көрсетпейді. Сіз айтып кеттіңіз, иә, әкем иттерді жақсы көрген, әкем иттерді жақсы үйреткен деп. Мүмкін бір отбасыларыңызда осындай дәстүр ма әлде? Жоқ, дәстүр болған жоқ, просто әкем қай-қай жануарды жақсы көре үйретті ғой. Сол любой жануарды жақсы көре үйретті. Сезім бар дедіңіз, иә? Сезім бар, иә. Жылағанын қалай білесіз? Қызық болып тұр ма? Көзі мөлкілдеп кәдімгідей жылайды. Жас ағатын кездерде болған. Бір-екі рет көрдім енді. Нұргүлді кинологиялық орталықтар сұраған кезі болды ма? Ақылды ит, бізге керек, бізге сатшы, немесе бізге берші деген сияқты. Жоқ, ондай болған жоқты, бата қалай үйреттіңіз деп айтты. Мен айттым, сол бана кітап бойынша басында үйреттік. Содан енді оқығаннан кейін былай да енді ете береміз ғой. Арасында өзіміздікін қосып береміз. Мысалы, бір қызығы ру айтады деп айтамыз ғой. Ру айт дегенде үреді ол. Ол негізі дауыс деп үйреткен нәрсе, соны руға айналдырып бердік те. Кішкене күлкілі болсын деп. Ит ру айтады деп, сол бәрі шауып келеді. Айтыңыз, айтыңызшы деп, жайық жағасында. Бізде қазақ десе ру. Сол руын айтқанда үргенде қуанатты адам дейтін. Ол менің руым ғой, менің руым ғой деп айтады. Түсінікті. Сырт келбеті хатикоға ұқсайды. Сол парода ғой. Акита ину деген парода. Бұны досыңыз сізге сыйлыққа берді, иә? Сыйлыққа, подаркаға берді. Сыйлыққа берген кезде өзіңіз ең алғаш қандай сезімде болдыңыз? Не ойладыңыз? Үйретіп алам дедіңіз бе әлде? Бірінші иттің породасы қызық болды маған. Сосын дұрыстап сұрап алдым да, кітаптан да, интернеттен қарап алдым да. Сосын оказывается хатикоға. Соны хатикоға білген жоқпын бұрын бұл породаны.
Хатеке білгеннен кейін, мен бұны үйрету керек қой деп қойдық сразу. Әкем басына үйретіп бастады, содан кейін ары қарай мен жалғастырып жүрдім. Бұл ит сіздерде қайдымғы үйде тұрады, әлде? Шарбақта, вольерде, дворда, вольердің ішінде тұрады. Ауылаңызда бір нәрсені бүлдіріп тастаған кезі жоқ па? Ештеңе бүлдірмейді. Тамақ ұрламайды. Тамақ ұрламайды. Жеме десе жемейді. Салып бергенше қозғалмайды. Бар же дегеннен бастап жейді бар. Басқа қандай айтқандарды орындайды? Сол любой команданы орындайды. Не сұраймыз, соны орындайды, ә? Енді стандартный ғой, қол бер, отырғызып болса отыр. Былай мысалы ұрысқанда ойланып отырады адамға қарап, неге ұрысып жатсың деп. Болды, ондай басқа не жоқ. Лишний раз үрмейді бұл порода. Бірақ енді территориясын бағады. Біздің Атырауда дәл осы тұқымдас жануарлар бар ма? Бар. Бар, көп көрдім. Неге көшеге шығармайтынын білмеймін, мүмкін шығарып атқанда болар. Мүмкін адамға бірақ сіз байқамайсыз, иә? Үретіні болар, жалпы солай деп ойлаймын, негізі адамға үретін болса, шығармайтын болар. Жалпы қазіргі заңда итке намордник жүруге болмайды ғой. Иә. Бұл намордникті енді шын айтам, үйрене алмадым, үйрете алмадым. Бірақ өзі де агрессия көрсетпегенсіз сізде оны? Агрессия көрсетпейді, иә. Бірақ енді органның адамдары айтады келіп, мен айтам, енді үйрете алмадым, бірақ ешқандай жалобы түспей жатқан болар. Агрессия жоқ, кейбір сотрудниктер көріп жатыр, мысалы балдар құшақтап жатқан, үстіне мініп жатқан. Сондықтан айтам, нағыз арыз түсіп жатса енді көшеге шығармаймыз да, үйден ұстаймыз ғой деп айтам да, сөйтіп енді түсініп жібере алады. Нұргүлдің осы екі айлығынан бастап үш жасқа дейінгі кезінде ауырып қалған кезі болды ма? Болды. Ауырып келген кезі болды. Былай жеңіл желпі адамның ауыру сияқты ғой. Емдетуге апарып тұрасыз? Әрине, Лапа дейтін магазин бар Атырауда, соған апарамыз. Егу жаңағы? Иә, обязательно. Олардың барлығы уақытылы? Барлығы бар, иә, уақытылы. Кітапшасында бәрі жазылып тұр. Олсыз болмайды. Біздің Хатико тұқымдас Нұргүл қанша жыл өмір сүреді? Негізгі өмір сүру ұзақта қандай? Негізі кітап бойынша 14 жылға дейін барады дейді ғой адам жасымен. Дұрыс қарасаң 16-ға дейін де бару мүмкін, 18-ге дейін бару мүмкін деп айтады енді. Былай енді көрген жоқпыз. Осыған болған иттерді көбі енді жасы келіп кетеді, бірақ бір-екеуін енді негатив айтпай ақ қой енді. Өлтіріп кетті. Тулап кетті деп айтуға болады. Көре алмайтындар бар ма, білмеймін. Бірақ енді сырт ортаға зияны жоқ. Ешқандай зияны жоқ. Балдардың еңбектеп жүрген балдардың нағыз досы. Сонымен олармен ойнайды көрсе. Жалғыз қалдырып кетсеңіз мысалы, солармен ойнайды. Өзі. Иттің тұқымы түрлері көп қой. Әсіресе осындай иттерден бөлек қазақтың құмайтазы бар, иә? Алдағы уақытта сондай құмайтаз асырауды алға жолға қойған ойыңыз бар? Жоқ, ондай ит асырамайтын болармын мен. Мен асырасам, елмаса овчарка, елмаса осындай ит. Просто бұлардың агрессия жоқ. Адамның арасында, адамдардың арасында балдарға тимейді деген сияқты ғой. Балдарды көңіл көтереді. Жайықтың жағасында ауа демалып жүргенде итті де көріп кішкене қуанып қалады. Естимін, балдары Хатико тұр, Хатико фотоға түсейік деп қуаныштары көрінгенде өзі менде бір азымыз бақытты боламын да балдардың қуанып жүргеніне. Итте де эмоция байқалады, иә? Болады, иә, болады. Нұрбол аға, ендеше бүгін біздің студиямызда Нұргүлге кішкене бір команда берсеңіз, сіздің айтқаныңызды орындаса, иә? Әрине, көрсетеміз. Ендеше қадірменді көрермен, біздің ақылды жануарымыз Нұргүл біздің студиямызда қазір адаммен бірге қимылдар жасайтын болады. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Екі қолды. Жат. Тұр. Отыр. Ронғам. Дауыс. Тұстап. Қолымды қой. Манда қой. Кемді? Тұр. Берге. Ай, мағы, детске. Тұр. Отыр. Бестек. Ай, мағы, дет. Ауыз. Ұстап. Мағы, дет. Әкел. Әкел бесті. Болды? Болды?